Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің әкімшілік практика бөліміндегі жүйенің істен шығуы тұрғындарды әбден әбігерге салды. Жүйедегі ақаудың салдарынан азаматтарға бұрын өтелген айыппұлдарды қайта төлеу туралы хабарлама келген. Бүгін Батыс Қазақстан облыстық полиция департаменті әкімшілік практика бөліміне СМС хабарламалған 100-ден астам тұрғын шағымданған. Бөлім қызметкерлерінің түсіндіру бойынша қателік жүйенің істен шығу салдарынан болып отыр. СМС хабарламаны осы жылдың тамызында өз айыппұлдарын толық өтеген тұрғындарды алған. Қазіргі уақытта мән-жай анықталып, мәселе шешілді деп сендірді бөлім қызметкерлері. Тамыз айында осындай хабарлама жолданған болатын, бірақ та техникалық ақаулықтарға байланысты сол хабарламалар жіберілген азаматтардың жартысына кешіктіріліп тек бүгінгі күні түсіп отыр. Яғни кеше ол техникалық ақаулықтар жойылғаннан кейін осы хабарламалар бүгін түсіп отыр. Бұл азаматтарға хабарлайтынымыз, осы Орал қаласы Гагарин көшесі 2/5 ғимаратқа полиция бөліміне келудің қажеттігі жоқ. Егер сіз айыппұлдарыңызды төлеген болсаңыз, қажеттілік жоқ келуден.